қытайда жер сілкінісінен қаза тапқандар саны 589ға жетті юннань провинциясының тағы 9 тұрғынынан әлі күнге дейін хабар жоқ ал табиғи апат салдарынан бүгінде 2400 ден астам адам жарақат алыпты жалпы зіл аймақтағы 1 миллион адамға зиян тигізген екен және он мыңдаған тұрғын үй мен түрлі ғимарат қирап қалған сол себепті қауіпті жерлердегі 240 мыңнан аса адам бас сауғалауға мәжбүр болды зардап шеккен аймақтарда қазір 5,5 мыңға жуық әскерелер құтқарушылар мен дәрігерлер жұмыс жасауда ал қытай билігі алапат апат дардан жойға600 миллион юань бөліпті естеріңізге сала кетейік қытайдың оңтүстік батысында болған зілзланың күші 6,5 жарым жеткен және жер асты дүмпуінің ошағы 12 шақырым тереңдікте тіркелген